Саламатсыздар ма, Ақтөбелік мұғалімдер мен сыйлық алмаймын деген челлендж бастап, Қазақстан мұғалімдеріне үндеу жасапты. Бұл идеяның авторы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті екен. Видеоны көріп алайық. Апай, сізді шын жүректен ұстаздар мерекесімен құттықтаймыз. Мынау біздің сізге деген сыныптың атынан сыйлығымыз. Жақсы балалар, ниеттеріңізге рахмет, бірақ мен бұл сыйлықты қабылдай алмаймын. Неге? Құрметті ата-аналар, оқушылар, біз Ақтөбе облысының ұстаздары «Мен сыйлық алмаймын» үндеуін қолдайды. Біздің шәкірттердің биік белестерді бағындыруы біз үшін ең басты сыйлық. Біздің мамандық сыйлыққа сатылмайды. Мұғалімдер күні қарсаңында жарияланған бұл видеоны желі қолданушылары қызу талқылап жатыр. Раушан Әбубәкірова барлық саланың жемқорлары ұсталып, мұғалімдер мен ата-аналарға қалған ба, не деген мықты елміз дейді. Онсыз да қадыр қашқан мұғалімдердің енді бір тал гүл алуға хақы жоқ па деп іңкәр есімді қолданушы ашуланып отыр. Сәуле Қартанова жемқорлықпен күресуге де мұғалімдерді салып жатыр ма деп сұрайды. Әлімхан Бабаевтың ойынша параны басшылардың өздері алады. Олардың мініп жүрген көлігін мұғалімдер өмірінің соңына дейін ала алмай кетеді. Бұған қоса видео мұғалімдердің мерекеге қандай сыйлық күтесіңдер деген өзара талқысын алысты. Дария есімді қолданушы еңбегімізді жемей, еңбекақымызды дұрыс төлеп отырса, соған да бақытты болар деп жазады. Ұлмекен Шолғабаеваның да пікірі осыған ұқсас. Ол есепке деп, анаған деп, мынаған деп ақша жинауды қойса, соның өзі үлкен сыйлық болар еді дейді. Ешқашан сыйлық алған емеспіз деп пікір жазған қолданушылар да бар. Айтпақша, білім және ғылым министрлігі ата-аналар комитетінің өз еркімен сыйлық жасауына тыйым салынбаған. Бастысы, сыйлық құны 5000 теңгеден аспауы тиіс деген. Бұдан қымбат сыйлық алған мұғалім министрлік сөзінше мемлекеттік қызметші ретінде жазалануы мүмкін. Бүгінге осы, Азаттықтың желідегі парақшаларынан пікір жазып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.